Шағын футболдан өткен қалалық біріншілікте шахардың 155 жылдық мерейтойына арналды. Алаңда түрлі сала қызметкерлерінен құралған 5 команда өнер көрсетті. Арасында мұғалімдер, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен қоғам белсенділері бар. Шағын футбол турнирі Мұқағали Мақатаев атындағы нөмірі 73-ші орта мектеп алаңында өтті. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын жарысқа 35 жастан жоғары әуесқой спортшылар қатыстырылады. Бұл футбол біздің Ақтөбеміздің, Ақтөбе қаласының 155 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып жатыр. Жалпы осы спорттық шара жылда ұйымдастырылады. Әрине осы ардагер ағаларымыздың, аталарымыздың, ақсақалдар төрелігінің ұйымдастыруымен ұйымдастырылатын шара. Жылда осындай біздің мектепте Мұқағали Мақатаев атындағы нөмірі 73-ші жалпы білім беретін орта мектептің алаңында ұйымдастырылады жылда. Әрине бұл бізге спорттық осы үлкен ағалармен бірге байланысты болып, бірде осындай әрдайым осындай шараларды ұйымдастыруға тырысамыз. Бүгінде сол шараның бірі осы шағын футбол. Көпшілікті спортқа баулы, футболға деген қызығушылығын арттырып жүрген турнирді Қызылжар тұрғын алабының ақсақалдар кеңесі ұйымдастырып жүр. Бүгін 5 команда ойнайды. Ең бірінші осы мектептің 35 жастан жоғары спорттың ардагерлері болып есептеледі. Сол себептен де мектептің командасы, Алматы ауданы, полиция бөлімшесі, және де теміржол, ішкі желілік полиция бөлімшесі, және облыстық ДЧС дейді. Ситуация, сол команда келеді, және Темір ауданынан келіп отыр команда, сол 5 команда, және де осы демеушілік саған облыс әкімінің көмегімен бірінші орынға 80 мың, екінші орынға 60 мың, үшінші орынға 40 мың. Ақсақалдар кеңесі тек футбол ғана емес, қыркүйек айында волейболдан ауқымды турнир өткізуді жоспарлап отыр. Айжан Иланқызы, Жасан Жалбақов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.